Ассаламу алейкум, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда мен Мирлан Алтынбек. Аптаның соңына қарай Ақтөбеде күн жылыйды. Синоптиктердің болжауынша сәуірдің 2-сі мен 3-ші күндері күндіз ауа температурасы плюс 3 градусқа дейін көтеріледі. Ал түнде аяз сақталады. Шығыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 7-12 метрге дейін жетеді. Облыс бойынша жауын шашын болмайды. Облыс бойынша жауын шашынсыз. Шығыстан соққан желдің жылдамдығы 7-12 метр секундына байқалады. Ауаның температурасы түнде 11-16, кей жерлерде 20 аяз, күндіз 3 суық, 2 жылы, кей жерлерде 6 суық болады. Ақтөбе бойынша күн ашық, жауын шашынсыз. Ауаның температурасы түнде 14-16, кей жерлерде ауаның температурасы түнде 14-16, аяз, күндіз 0 градус шамасында. Күн жылынады, жәймендеп, түнде бәрі аяз болады, аяз күтілуде, түнде аяз болады. Күндіз жәймендеп ауаның температурасы көтеріледі. Биыл жылу әдеттегіден ерте сөндіріледі. Әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлер 21 сәуір күні жылудан ажыратылады. Бұл туралы Трансэнерго акционерлік қоғамының баспасөз қызметі хабарлады. Ал балабақшаларда жылыту маусымы қай күнге дейін созылады? Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Сәуір болмай, тәуір болмайды. Бұл сөздің жаны бар секілді. Ертең наурыз айының соңғы күні ауарайы әлі құбылып тұр. Ал жылу таратушы мекеме биыл сәуірдің 21 күні мектептер, мемлекеттік мекемелер мен тұрғын үйлерді жылудан ажыратады. Тек балабақшаларға жылу 4 мамырға дейін беріледі. Қалалықтар жылуды мамырға жеткізбей сөндіріп тастаған дұрыс деп есептейді. Әйтпесе үйдегі жылу мен күннің жылуы қосылып, жыл сайын әбігерге түсіріп жүргені рас. Ыстықтан денсаулықтары сыр беретіндер де бар. Тұрғындар әрі мекеменің үнемдеу ісін құптайды. 21 апрельде күн жылы болады деп ойлаймыз. Енді қазірден бастап жылы ғой. Жылы шықтық. Жақсы. Ерте сөндіру керек те шығар деп ойлаймын бір жағынан. Экономия айтады ғой, экономика должна быть экономной, экология должна быть экологичной дейді ғой. Экономияны тыю керек, тем более қазір айтамыз ғой, енді впереди кризис деп жатыр енді. Сондықтан барлығын экономдаған дұрыс шығар деп ойлаймын енді өзімнің. Биылғы қыс айтарлықтай қатты болмады. Ара тұра аяз болып, тұрғындарды тоңдырғанмен жылу таратушы мекеме қыстан қысылмай шықты. Отопительный сезон в Ақтөбе проходит в стабильном штатном режиме. Ақтөбеде жылумен қамту мерзімі қиындықсыз, апатсыз қалыпты режимде өтті. Барлық нысандарға берілетін жылу температурасы ауа райына сәйкес берілді. Бұл жаз мезгілінде орындалған жұмыстың тиянақтылығын көрсетеді. Ұзақ жылдар бойы қызмет еткен құбырлар биыл да жоспарға сәйкес ауыстырылатын болды. Ал медицина мекемелері, интернат үйлері орталықтандырылған жылудан 4 мамыр күні ажыратылады. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік. Хабарымыз жалғастырамыз. Суда құтқарушылар Елек өзеніне батып кете жаздаған 3 адамды өлімнен арашалап алды. Өткен жұма күні таңғы 10-дар шамасында 16 және 17 жастағы 2 жасөспірім өзен үстімен өтпек болғанда мұз жарылып суға түсіп кеткен. Олар аман-есен құтқарылды. Ал кеше түнгі 11-лер шамасында 72 жастағы ер адам судан шығарылды. Ішімдік ішкен азамат мұз үстімен бір жағадан екінші жағаға өтпек болған. Суға амалтыған қарияны рейд жүргізіп жүрген суда құтқарушылардың қызметтік иті байқап белгі берген. Кешке 11-лерде Росау қозының азаматы Елек өзенінің үстімен өтіп бара жатқанда суға түсіп кеткен. Оны біздің станцияның аспат құтқарушылары жаңағы қызметті иттер соның үргенінен естіп, сол өзенді жағалап рейд жасаған кезде жаңағы тауып алған. Ол кісіні судан шығарып, ол мына біздің станцияға келіп жылтып, жылы киім беріп, сосын жаңағы ол 43 жылғы азамат, бірақ өзінің қайда тұратынын айта алмаған. Сосын 02-ні шақыртып, сол неге жедел жәрдем шақырып жіберген. Мега Ақтөбе ойын-сауық орталығы тағы да еріккеннің ермегі болды. 29 жастағы қала тұрғыны қызық үшін полицияға қоңырау шалып, кешенге бомба қойылғандығын айтқан. Ғимарат ішінен ешқандай жарылғыш зат табылған жоқ, ал телефон ланкесі бір сағаттың ішінде қолға түсті. Полиция города Ақтөбе, алло. Алло. Да, говорите. Меге находится бомба. Где? Алло.
Жексенбіге қараған түні 102 телефонына біреу қоңырау шалып, кешенге жарлық рұқсат қойылды деп хабар берген. Ойын-сауық орталығының ішінде болған 20 қызметкер және кинотеатрда отырған бірнеше адам дереу қауіпсіз жерге шығарылған. Арнайы қызметкер ғимараттың іші сыртын тінтіп шықты, бомба табылмады. Жедел басқару орталығы мен жедел қызметтердің бірлескен әрекеттерінің арқасында сол түні осы қылмысты жасады деген күдікті, яғни 29 жаста қала тұрғыны бір сағатқа жетпей қолға түсті. Тергеу барысында күдікті жарылғыш зат қойылғандығы туралы ақпаратты тек қана бұзақылық ниетпен хабарлаған мойындап отыр. Жігіт 12-ші ықшам аудандағы өз үйінде отырып полицияға қоңырау соққан. Оның ермегі ойын-сауық орталығына және мемлекетке қанша шығын келтіргені есептеліп жатыр. Күдікті қазір уақытша ұстау қапасында. Оған қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 273-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Аталған баптың санкциясы 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасын қарастырып отыр. Бұл жыл басынан бері Ақтөбеде жарылғыш зат қойылғандығы туралы екінші рет берілген жалған хабар. Былтыр арнайы қызметтер 4 нысаннан бомба іздеген. Полиция қызметкерлері телефон лаңкестері жауапсыз қалмайтынын тағы да ескертеді. Гүлвира Сейтендова, Алексей Оразов, Тәулік. Қаланы ластағандарға әкімшілік айыппұл салынады. Сәуірдің бірінде қаланы тазалау, ауылдық жерлерді көркейту, көгалдандырудың 2 айлығы басталады. Бұл туралы бүгін қала әкімі Ерхан Омаров мәлімдеді. 2 айлықтың бірінші кезеңінде қыс бойы жиналған қоқыстар тазаланып, саябақтар көгалдандырылады. Әр бейсенбі мен сенбі тазалық күні. Бұл сәуірдің бірінен бастап күшіне енеді. Шешім қала әкімі Ерхан Омаровтың қаулысына сәйкес қабылданды. Қалалық әкімдікте өткен басқосуға мемлекеттік мекемелер, кәсіпорындар мен ұйымдардың, кәсіпкерлік нысандар мен оқу орындарының басшылары жиналды. Жарияланған 2 айлық кезінде олар қаламызбен іргелес жатқан елді мекендерді тазалау, қоқыс шығару, көркейту, көгалдандыру жұмыстарын атқаруға атсалысулары қажет. На первом этапе двухмесячника, то есть в течение апреля, необходимо, во-первых, екі айлықтың алғашқы кезеңінде алдымен қала және селолық округтегі аймақтарды қыс бойы жиналып қалған қоқыстардан тазарту, бейберекет қоқыс үйінділерінен жою, кәсіпорындар мен ұйымдар басшылары іргелес жатқан аумақтарды тәртіпке келтіру жұмыстарымен айналысуы керек. Қала әкімінің орынбасары Ербол Қалдығұловтың айтуынша, осы уақытқа дейін қала бойынша 25 көшеге жөндеу жұмыстары жүргізілген. Олардың ішінде Иманов, Арынов, Марат Оспанов көшелері бар. Сондай-ақ көлік жолдарының шұңқырлары ғана бітелген. Осы 2 айлықта санитарлық тазалыққа тек мекемелер ғана емес, тұрғындар да үлес қосулары керек. Ал қала тазалығына тұрғындардың бірінің көңілі толса, енді бірі наразы. Таза деп ойламаймын. Біз тек президент келсе тазартады қаланы. Жалпы қай жерлерде, мысалы, қай райондарда? Район болғанда ескі райондар ғой, қаланың тек центрін тазарлайды, абылай ескі жағын тазартпайды. Қаланы мусорный контейнерлер жиналмайды, заречныйда старый заречный вообще жиналмайды никогда. Мусорный контейнер толып тұрады. Микрорайон жақтар маған мысалға ұнайды тазалығы, өте тамаша. А қала кішкене енді мына жер орталыққа көп жан жақтан адам келеді ғой, енді бұл жерге кішкене енді жұмыс жүргізу керек. А жалпы қала таза. Побольше бы, чтобы убирались после зимнего времени. Қала қазір таза емес. Қыс кезінде де тазалықты жүргізу керек қой. Кей аудандар тіптен лас. Қоқыстар әр жерде жатады. Қоқыс салғыштарға салынбайды. Және ондағы қоқыстар уақытылы тазартылмайды. Ақтөбе қаласы өте таза. Және де демі қала дөлем. Және де осы Ақтөбе тұрғындары өте өз артына өз жинап жүреді. Және де қоқысын салып жүреді. Қоқыс салатынға. Сәуірден бастап қала тазалығы қатаң бақылауға алынады. Қандай да бір санитарлық тазалықты бұзған тұрғындар немесе мекемелерге бірден әкімшілік айыппұл салынады. Айыппұл көлемі жеке тұлғалар үшін 19 мың теңге, кіші кәсіпорындарға 39 мың, орта кәсіпорынға 79 мың, ал ірі кәсіпорындарға 237 мың 840 теңге. Өзен арналар мен айналма тас жолдарын, гүл бақтары мен саябақтарды қоқыстардан тазарту 31 оқу орнына жүктеліп отыр. Олар кесте бойынша күнделікті жинауға шығады. Меншік түріне қарамастан барлық кәсіпорындар басшыларына 2 айлық кезеңінде өз ұжымдарын іргелес жатқан аумақтарында қоқыстан тазарту, санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізуге қатысуын қамтамасыз етуіне шақырамыз.
2013 жылы қала бойынша 300-400 тонна қоқыс шығарылса, өткен жылы шығарылған қалдықтар 400-500 тоннаға жеткен. Көшелер мен жеке тұрғын үй массивінде рұқсат етілмеген жерлерге қоқыс жинау және қоқыс үйіндісін қалыптастыруға тыйым салынады. Екі айлық кезінде қалалық қоқыс полигонына қатты тұрмыстық қалдықтарды қабылдау ақысыз. Ал қаланы гүлдендіру жұмыстары жеңістің 70 жылдығына сәйкес алдымен мереке тойланатын алаңдар мен ескерткіштер маңдарында жүргізіледі. Санитарлық тазалау шаралары 31 мамырға дейін жалғасады. Асель Салимова, Қанат Тасмағанбетов, Тәулік. Тәжірибелі зілтеміріші Виктор Ронжин пауэрлифтингтен өткен бәсекеде кезекті алтын медальді жеңіп алды. Ал кеше Қызылорда қаласында өткен әмбебап қоян қолтық ұрысынан жерлестеріміз 10 медаль әкелді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Тәжірибелі пауэрлифтер Виктор Ронжин Тараз қаласында наурыздың 13 мен 20 аралығында зілтемірді жатып көтеруден және көпсайыстан өткен Қазақстан Республикасы біріншілігінде өз санаты бойынша тағы да қос алтына келді. Осылайша сәуірде 68 жасқа толатын зенеткер өзіне осындай сый жасап, ақтөбелік жастарды денені шынықтырып тұруға шақырды. Бұл жарысқа еліміздің 14 облысынан 400 спортшы қатысқан. Еске сала кетейік, Виктор Ронжин былтыр күзде Бішкекте өткен Азия чемпионатынан да алтын тағып оралған еді. Ендігі кезек Алматы қаласында сәуірдің 18 мен 26 аралығында арнайы спорттық киімдерсіз өтетін пауэрлифтинг біріншілігінде. Ал бұл жігіттер Жапон халқының әмбебап қоян қолтық ұрыстыру кудо бәсекесінен жеңіспен оралған арландар. Кеше Қызылорда қаласында өткен халықаралық турнирде топ жарды. Жарысқа Қазақстаннан бөлек Қырғызстан мен Ресейден шамамен 170 спортшы қатысқан. Біздің құрамаға қабылданған 13 ақтөбеліктің 10-ы жүлделі орындардан көрінді. 4 алтын, 4 күміс және 2 қола. Қатысушы жерлестеріміздің ішінде ең кенжесі Артур Ким. Ол да алтын таққандар қатарында. Ал 21 жасар Жамбола жеңіске жетуіне өз бапкері Эдуард Кимнің еңбегі зор екенін атап өтті. Ең кішкентай қатысушылар біздің 6-7 жастан, оларды жақсы орындар алды, бірінші, екінші, үшінші орындар. Жаттықтырушымыз, біздің тренеріміз Ким Эдуард, соның арқасында осында жетістікке жеттік. Команда бойынша үшінші орын алдық біз. Бірінші орынды Алматы, екінші орынды Қызылорда, үшінші орынды біз Жаңаөзенмен бірге бөліп алдық. Жақсы өтті, адам көп болды, енді бір 170 адамдай болды. Басқа мемлекеттен қызық өтті. Міне, бір күн ішінде өтті, жақсы өтті бәрі. Майда Қазақстанға дайындаламыз. Қазақстан болады Алматы қаласында. Соған дайындық болады енді. Соған дайындаламыз. Ең үлкені мен болдым бұл соревнованиеде барған. Бұл спорт түрі елімізде 2013 жылы пайда болған. Кудо филиалдары 11-ші шағын аудан мен тұрғындар қалашығында орналасқаны. Бұдан бөлек Ақтөбе құрама командасы жалпы командалық есепте 3-ші орыннан көрінді. Ал командадағы жалғыз нәзік жанды Делінас Қуанышева өз санатында 1-ші орын және құрмет грамотасын алды. Мейірлан Алтынбек, Жаслан Жубай, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгінгі түнгі жаңалықтарымыз осындай, осы және өзге де ақпараттарды www.rika.tv.kz сайтынан біле аласыздар. Назар салғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.